Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире программа «Акимат Лайф» в студии Сая Мендике. Және әртесім Диас Махамбетов. Армысыздар, құрметті көрермендер. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Алматы қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы басшысының орынбасары Данияр Әлкебайұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Здравствуйте. Уважаемые телезрители, сегодня у нас в гостях заместитель руководителя городского управления социального благосостояния Данияр Әлкебайұлы. Ваши вопросы гостю нашей студии вы можете задать в прямом эфире, дозвонившись по номеру 275-0102 или отправить смс-сообщение на наш WhatsApp номер редакции 8-37-046-33-33. Все контакты представлены на экране. Данияр Әлкебайұлы, студиямызға тағы да қош келдіңіз. Жалпы енді мынау карантин кезінде көптеген қала тұрғындары жұмысқа орналасу мәселесінде қиындықтарға тап болды. Бұл ретте енді алматылықтарды осы жұмыспен қамту мәселесін шешуде еңбек мемлекеттік бағдарламасы жүзеге асты. Соның аясында осы түйткілдер шешілді. Бүгінгі таңда қанша адам жұмыспен қамтылып отыр осы бағдарлама шеңберінде? Енді бізде жалпылама осы жұмыспен қамту орталығымен 30 мыңнан астам азамат бүгінгі таңда осы 10 айдың қорытындысы бойынша жұмыспен қамтылған. Оның ішінде 18 мыңнан астамы тұрақты жұмыс орындарына, және 10 мыңнан астам азамат ол және жандағы уақытша жұмыс орындарына. Оның ішінде жаңағы қоғамдық жұмыс орны, жастар практикасы бар, және тағы басқа жұмыс орындармен қамтамасыз етіліп, бүгінгі таңда өздерінің жұмысын жасап, отбасыларын асырап отыр десек те артық емес. Енді мынау жастар практикасы дедіңіз ғой. Жалпы жастар практикасына, оның ішінде мынау әлеуметтік жұмыс орындарға, қоғамдық жұмыстарға қанша адам тартылды сонда? Енді жастар практикасына 1500-ға жуық адам тартылды. Бүгінгі таңда ол өздеріңіз білесіздер, 6 айға дейін оқу бітіргеннен кейін 6 айға дейінгі мерзімде жұмысын атқарады. Айлық ақысы 102 мың болып табылады. Осы қала әкімінің осы жылдың басында қала әкімінің қолдауымен айлық ақы өсіп, қазір 102 мыңға дейін өсіп, сол айлық ақыны алып отыр жастар. Екінші жаңа қоғамдық жұмыс орындары. Қоғамдық жұмыс орындарына бізде жоспарлы көрсеткіш 6 мың болды. Қазір 7 мыңнан астам, 7200-ден астам азамат сол жұмыс орындарына жіберіліп, қазір кейбіреулері басқа жұмыс табуына байланысты тоқтатылды, бірақ көбісі әлі осы жылдың аяғына дейін сол жұмыста жүр. Тағы да жаңағы әлеуметтік жұмыс орындары бар. Ол жерде 1100-ден астам азамат ол жерде жұмыс жасап жатыр. Ол жерде көбінесе бізде жаңағы мүгедектігі бар азаматтар бар. Олар мемлекет субсидиялайды. Жаңағы 30% немесе мүгедектігі болса 80% субсидиялап, солай жұмыс берушіге де пайдалы, жұмыс бізге де пайдалы, жұмыссыз азаматтарға да пайдалы, осылай жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді 30 мың адам жұмыспен қамтылды дедіңіз ғой. Оның ішінде тұрақты жұмыс орындары бар, уақытша жұмыс орындары бар. Уақытша жұмыс орындары жаңағы мен айтып кеткен 10 500-ге жуық жаңа тұрақты жұмыс орындары. Жаңа жоғарыда айттым, жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орындары, қоғамдық, және 18 мың ол тұрақты жұмыс орындары. Оның ішінде жаңағы мемлекеттік бағдарламалар бар, жеке кәсіпкерлер бар жұмысқа, және басқа да жұмыстарға солай тұрғызып жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде жаңа не де бар, жұмыспен қамту жол картасында қамтылған азаматтар бар. Жақсы, рахмет. А вот уровень безработицы, да, удается вернуть к тем показателям, которые были до пандемии? Да, вот это отрадно отметить. У нас вот во время пандемии уровень безработицы он вырос, согласно статистическим данным, да, до 5,3% от экономически активного населения. Сейчас планомерная работа по созданию новых рабочих мест, по трудоустройству в рамках, в том числе, государственных программ, в том числе, создаваемых субъектами бизнеса, открываемые новые объекты. За счет этого у нас сейчас по результатам второго квартала, сейчас мы ожидаем третий квартал, стат данные, по результатам второго квартала у нас безработица держится на уровне 5,1%. То есть до уровня, до ковидного уровня. То есть вернулись к тем показателям? Ну, да.
Жалпы енді мынау жұмыс іздеп келген азаматтар жұмыспен қамту орталығына ең бірінші сонда жүгінеді. Жалпы күніне осы орталыққа қанша адам жүгінеді? Осы күнге дейін қанша адам көмек алды? Ол мейлі мынау консультациялық көмек болсын, кеңес беру болсын? Болмаса заңгердің көмегі болсын? Өте орынды сұрақ. Бізге жаңағы осы жылдың басынан бері жұмыспен қамту орталығына 40 мыңнан астам азамат жүгінген. Оның ішінде жаңағы өздеріңіз білесіңдер, атаулы әлеуметтік көмек, ол жұмыспен қамту орталығынан құжат қабылданады. 40 мыңнан астам азаматтың, жаңа мен айтып кеттім, 30 мыңға жуығы ол жұмыспен қамтылды. Қалғаны басқа да сұрақтармен келеді. Жаңағы ол міндетті түрде ол жұмыс іздеп келетін азаматтармен, жаңағы атаулы әлеуметтік көмек алуға, немесе басқа да қандай жаңа композитті көмек, жұмысты жоғалтқан мәселесі бойынша, немесе басқа да консультация алуға келіп, бізбен ақылдасады. Сол 40600 азамат келіп, осы өзінің кеңесін алып, көмегін алып кетіп жатыр. Вот в рамках дорожной карты занятости, вы говорите, свыше 40 тысяч человек трудоустроились с начала года. Вот люди, которые идут трудоустраиваться на постоянные рабочие места, какой заработок предлагается, да, и охотно ли люди на него соглашаются? Ну, в рамках дорожной карты занятости у нас трудоустроено 1300 человек на сегодняшний день. В целом заработная плата там, в рамках дорожной карты занятости там, зачастую это строительные специальности. Оно в среднем у нас на сегодняшний день по городу составляет порядка 100 тысяч, если я не ошибаюсь, 98-100 тысяч примерно в таком формате. Люди идут, проекты сейчас работают. Вот дополнительно нам сейчас средства выделяются, и по ним мы набираем людей. Да, есть люди, которым не хватает этих денег, но каждый у нас, допустим, порядка более 7 тысяч вакансий, МБК-кезет, если открыть, там разные вакансии есть, и заработная плата, соответственно, она варьируется от 42, от минимальной до там, есть по 300 тысяч, есть по 200 тысяч, это можно легко посмотреть. То есть зайти на сайт ембек.кз. То есть в зависимости от компетенции? От компетенции и от самой работы. То есть есть люди, которые вот, имеют диплом, есть определенный багаж знаний, есть определенный опыт, они могут претендовать на более высокую оплату. Есть молодежь, да, вот, которые только закончили вуз. Для них мы предлагаем, первые это открытые вакансии. Первый пришел, мы предлагаем. Но зачастую у них тоже есть, у молодежи бывает, страх, как и у работодателей также есть требования определенные. Они тоже хотят уже человека с багажем знаний, с определенным опытом. Для них мы предлагаем вот молодежную практику. Она решает много вот таких вопросов, которые в течение полугода получить первоначальные знания после вуза, практически, так сказать. Данияр Алкебайлы, енді жаңа өз сөзіңізде, мынау әлеуметтік көмек туралы айтып қалдыңыз. Жалпы жыл басынан бері қанша адам әлеуметтік көмек алды? Оларға қанша қаржылай көмек көрсетілді? Енді әлеуметтік көмек дей тұра осы бізде қалада 4 мыңға жуық отбасы атаулы әлеуметтік көмек алады. Одан бөлек бізде 17 түрлі жаңағы түрлі төлемдер бар. Ол жаңағы атаулы әлеуметтік көмек ай сайынғы және бір рездік, жылына бір рез төленетін, немесе жарты жылда бір рез төленетін, или 90-ына бір рез төленетін, немесе басқа да мысалға ауыратын азаматтар болады, жаңа туберкулезбен ауыратын, және орысша айтқанда СПИД дейді ғой, СПИДпен ауыратын балаларға да бізде көмек көрсетіледі. Және коммуналдық қызметкердің де бір бөлігін үкімет тарапынан көмек көрсетіледі. Енді олған мұқтаж азаматтардың барлығы келіп жатыр. Ол нақты саны нақты айтпайын, 50 мыңнан астам азаматты біз қамтыдық. Ол кісілер өздерінің көмектерін алып жатыр. Атаулы әлеуметтік көмек, мысалға, 4 мың отбасы 20 мың адамды қамтып отырмыз. Оның ішінде жаңағы берілетін
продуктовая корзина. Магнум, азық-түлік себептері. Магнум арқылы балаларға 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға және 90 сайын химиялық жабдықтары беріледі. Демек, сабын, шампунь және тағы да басқа заттары беріліп отырады ай сайын. Жақсы. Ал мынау мектепке қажетті құрал жабдықтармен? Мектепке құрал жабдықтармен қамтылып отыр, бірақ ол бізден әріптестеріміз бар. Білім басқармасы тарапынан ол қаражат сол жақтан бөлінеді. Ол жерде жаңағы ыстық тамағы бар, киім көнчегі бар, және мектепке арылатын құрал саймандары болады. Жалпы енді әкімдік тарапынан жан жақты қолдау көрсетіліп жатыр дейсіз ғой? Иә, міндетті түрде. Данияр Алькебайлы, в городе не первый год действует программа, да, по обучению, профессиональному обучению на бесплатной основе людей, которые имеют уже какие-то навыки и специализацию. Тем не менее, вот скажите, какова полезность этой программы, да, и каков коэффициент полезного действия для самих людей? Да, у нас 1000 человек в этом году прошли обучение уже. Ну, есть те, которые вот те группы, которые заканчивают в конце ноября, в декабре. Продолжительность курса она от 1 месяца до 6 месяцев. В среднем длится 3 месяца, ну, большинство специальностей. Коэффициент полезного действия, там, если учитывать вот статистику, из числа завершивших, у нас на сегодня более 50% уже трудоустроены. Угу. На постоянное рабочее место. На постоянное. Либо открыли свое какое-то дело. Угу. То есть обучились на, к примеру, визажиста или там парикмахера, либо там повара. И на дому подали документы на гранты безвозмездные, купили некое оборудование, которое необходимо для первоначального начала. И сейчас уже начали свое дело. Есть и такие. Но, опять же повторюсь, 50%. Но мы на этом не останавливаемся. У нас последняя группа вот завершила вот в середине октября. Мы сейчас с ними планомерно проводим работу для их трудоустройства. То есть есть социальный контракт, где каждая сторона обязуется, берет на себя какие-то обязательства. Это, то есть безработный, это он должен принимать на себя обязательства, чтобы он трудоустроился на предлагаемую работу. Учебный центр он должен обучить. Есть четвертая сторона, это работодатель. То есть работодатель предварительно дает заявки, говорит, вот мне нужен там слесарь, обучите мне 10 слесарей, и я трудоустрою. По нему мы работаем, социальный контракт заполним и дальнейшим трудоустройством занимаемся. Данияр Алькебайлы, енді осыған дейін бір сұхбатыңызда осы оқыту курстарының аясы кеңейді дедіңіз. Жалпы осы жүзеге асып жатыр ма? Енді оқу курстарының аясы бізде қазір министрлікпен онлайн курстар ашылды. Ол әр адам тегін форматта интернет арқылы әр түрлі курстар бар ол жерде. Ол жерде тек қана тегін емес, тағы да қосымша, егер нақты білім алатын азаматтар болады, жаңағыдай программирование дейді, басқа да төленетін курстарға өтетін болса, ол жерде ақшасын төлеп те оқуға болады. Ақылы түрде оқуға болады. Ақылы түрде, немесе оның тегін де оқу курстары бар, ол әр түрлі жаңағы. Кадрлық курстар бар, басқа да ол мемлекеттік органдардың өткізетін курстар да бар, жаңағы оқу орталықтарының курстары бар. Ал егер біздің жаңағы кәсіптік оқуға келетін болсақ, ол жерде аясы кеңейді, оқу орындарында аясы кеңейді, мамандықтарында аясы кеңейді. Біз форматты өзгертейік дедік, бірақ көбінесе енді жұмыссыздардың арасында көп өтініш болмады. Олар жаңағы бізде азаматтар қалай өздері ойлайды,
парикмахер, әйел азаматтар, парикмахер болсам дейді, повар болсам дейді, тағы да ең сұранысқа ие мамандықтар осы дейсіз ғой. Иә. Сондықтан жаңағы өндіріс мамандықтары кішкене қазір тоқтап тұр, бірақ қазір министрлікпен ол мәселені қарастырып отырық. Биыл өздеріңіз білесіздер, осы жылдың аяғында еңбек мемлекеттік бағдарламасы аяқталады. Келесі жылы жаңа кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы іске қосылады. Қазір министрлік тарапынан бізбен бірге ақылдасып және басқа да орталық мемлекеттік органдармен бірлесіп жаңа егжей-тегжейлі мәселелердің бәрін қарап жатыр. Ол әр құжатқа, әр оның астында жаңағы ережелері болады, басқа да сол мәселелер қарастырып жатыр. Ол туралы әлі қосымша хабарланатын болады. Құдай қаласа, 90 айына үлгерсек, болмаса қаңтар айында мен немесе әріптестерім кеп таныстырамыз ол бойынша. Бәрін нақты-нақты таныстырып, осы халыққа жеткіземіз деп ойлаймын. Қалай болатын, енді өзгерістерінің бәрі жақсылық қалып келеді деп сенеміз. Жұмыстар жалғасын табады дейсіз ғой. Әрине. Жақсы. Ал скажите, в каких сферах недостает сегодня в каком количестве узких специалистов? Ну, сейчас востребованы у нас в сфере информационных технологий, SMM-менеджеры, да, вот есть там сфера телекоммуникаций, ну, вот IT-сфера, она очень сейчас востребована. И со стороны безработных хотят обучаться этому, и со стороны работодателей им, ну, я не могу сказать катастрофически, но... То есть это вузы не успевают подготовить специалистов? Ну, как сказать, это... Вот мы проводим профориентационную работу в школах. К примеру, бывают там дети, у которых есть склонность к информационным системам, да? Но, опять же, у тех же детей есть родители, которые не видят в этом ребенке... Айтишника, они видят в этом ребенке юриста. Поэтому здесь нужно подходить вот, более шире. И вот, мы специальную команду нанимали. Вот, в 2019 году проходила эта работа. Но, опять же, я вот повторюсь, это каждый выбирает сам свой жизненный путь. Есть родители, есть сам абитуриент, который вот вы говорите профориентационной работы, я извиняюсь. Да. А в чем она выражается, можете сказать? Ну, она выражается о том, что, во-первых, это консультация, какие есть на рынке специальности, какие востребованы, какие специальности, возможно, в будущем они не будут, то есть востребованы, они есть, да, вот прогноз очень... научные прогнозы, которые говорят то, что некоторые специальности в будущем они исчезнут. Да? Есть специальности, которым в будущем они появятся. В этом направлении есть вот специальные команды, специальные центры, которые проводят анкетирование, тестирование. И методом анкетирования они выявляют способности человека. И говорят, вот, в будущем ты, возможно, из тебя выйдет хороший там архитектор или, к примеру, там юрист или о школьниках идет речь? О школьниках и вот даже в колледже мы заходим и объясняем людям. Вот вы, возможно, вот такие специальности. Ну, это вот, если кратко, это очень, по идее, обширная работа, которую... Мы хотели проводить, но сейчас, вот в прошлом году было, в 2019 году начали, в прошлом году была пандемия. Возможно, в следующем году мы ее продолжим и будем детальнее заниматься этим вопросом. Mm-hmm. Хорошо. Данияр Әлкебайұлы, енді биыл мынау жастарды жұмысқа орналастыруға және оларға түрлі тиісті әдіс-тәсілдерді үйретуге бағытталған бірінші жұмыс орны жобасы қолға алынды. Жалпы бұл жобаның ерекшелігі, артықшылығы неде? Қанша адам жалпы оқытылып жатыр енді осы жоба аясында? Бұл бірінші жұмыс орны, ол бізде қалада 217 азамат, енді соңғы сұрағыңыздан бастайын, 217 азамат қазір бірінші жұмыс орнымен қамтылды. Бұл жобаның ерекшелігі, ол жаңағы
былайша айтқанда НИТ санатындағы жастар дейді ғой, оқымайтын, мектеп бітірген, бірақ жоғары оқу орындарына түсе алмаған, немесе түскісі келмеген, жұмыс жасамайтын, әскерге бармайтын, сондай жастарға арналған білімі жоқ, білімі жоқ дегенде жоғары оқу орнына түспеген азаматтар, соны бітірмеген азаматтарға арналған негізгі мақсат. Оның негізі жаңағы жоспар бойынша 24 ай арналған жоба. Бірінші 12 айын үкіметтен айлық ақысын үкімет субсидиялайды. Әрі қарай 12 айды жұмыс беруші біз былайша айтқанда біз жұмыс берушіге айтамыз, мына жас маман 12 ай біз айлық ақысын төлейміз, сен осыны оқытып өзіңе үйретіп ал. Тәжірибе жинақтап алсын. Тәжірибе жинақтап алсын. Әрі қарай өзің айлық ақысын төлеп, өзіңе алып қаласын. Міндеттілік 2 жыл біз ана жас маманды біз жұмысқа тұрақты жұмыс орнымен қамтамасыз етіп кету. Ең басты мақсаты. 2 жылда енді ол әрине дағдыланады дейсіз ғой жұмысқа. Енді солай сенеміз. Әртүрлі жағдайлар болады, отбасылық жағдайлар болады, басқа да жағдайлар болады. Енді ол әр отбасының, әр адамның өмірі әртүрлі. Сондықтан ол 2 жылда егер азамат болып сол жетістіктерге жетіп атсақ, әрине ол өте мықты. Бұл жоба енді келер жылы жалғасын таба ма? Әрине, жаңағы ұлттық жобада, жаңа мен айтып кеткен, ұлттық жобада барлық еңбек мемлекеттік бағдарламасындағы бар компоненттерін барлық сақталады. Ол жерде жаңағы жастар практикасы, қоғамдық жұмыс орындар, әлеуметтік жұмыс орындар, және бірінші жұмыс орны, және тағы да қосымша жобалар бар қосылатын. Ол туралы әлі жаңа айтып кеттім. Біз нақты шешілгеннен кейін бәрі белгілі болады. Нақты бекітілгеннен кейін, нақты ережелері болғаннан кейін, әзіргі таңда ол әлі қарастырылып жатыр. Мамандар қарап дайындап болғаннан кейін біз алдыңызға ұсынатын боламыз өзіміз. Жақсы. К нам на WhatsApp номер редакции поступил вопрос от телезрителя. Вопрос такой: почему АСП многодетным проверяют, как будто они пришли с другой страны? Проверяют несчастные 60 тысяч тенге, постоянно следят за людьми. 60 тысяч тенге на 4-5 детей не хватит даже на продукты, тем более они сейчас в 3 раза дороже стали. Вот и понятно, что это фиксированная сумма 60 тысяч тенге. Но вместе с тем, помимо этой суммы, какая-то помощь подобного рода людям, многодетным семьям оказывается еще? Да, давайте с конца начну. Многодетные семьи, они, безусловно, без каких-либо подтверждающих доходов, без подтверждения своей прописки и так далее, проживания, они из республиканского бюджета получают от 4 детей и дальше получают определенную сумму, там более 40 тысяч тенге. Дополнительные меры поддержки я ранее озвучил. У нас в управлении предусмотрено 17 видов выплат. Также это единовременные и так далее. По адресной социальной помощи. Почему проверяется? Потому что, возможно, вот тот, кто обращается, это семья, которая действительно нуждается. Но, опять же, есть определенные требования к получателям АСП. Надо понимать, что адресная социальная помощь – это не пособие, это помощь, которая должна вывести семью из тяжелого жизненной ситуации. То есть квартал за кварталом назначается на квартал, и квартал за кварталом мы это и делаем. То есть если необходимо трудоустройство, трудоустроить человека и в это время помочь дополнительными финансовыми средствами в виде АСП, выплаты АСП. 60 тысяч тенге – это условно, она бывает семья, которая и 100 тысяч получает, и там 10 тысяч получает. Она индивидуально, каждая семья рассчитывается индивидуально, от семьи зависит, от доходов зависит, от состава семьи зависит, и другие факторы тоже учитываются. Поэтому если со стороны сотрудников нашего управления есть какие-то упущения или
так сказать, превышение своих полномочий, то я готов после, ну, это уже следующий рабочий день, конечно, связаться лично, переговорить, если есть какие-то замечания. Ну, мы хорошо, мы вам передадим номер телефона. Переговорим. Ну, есть, я еще раз хочу повторить, то, что есть определенные требования, которые должны соблюдать и как наши сотрудники, так и получатели адресной социальной помощи. Жақсы. Данияр Әлкебайұлы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Ой, жаңа бастадым, жүрдіңсің ғой. Давай, дай, тыңдап. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойыңыз аға. Енді сұрағымды сізге қояйын. Былай да, естіпсіздер ма? Естіп тұрмыз? Естір ғой да, ана кісі. Мен негізінен пенсия өте азалық, 30 мың, ар жақ бер жақ, 30 мың, копейкім. Түсіндіңіз ба? Сондықтан мен обращался, местные нелерге жаңа сіздердің бәрін білемін, 2 жыл болды, ештеңе алған жоқпын. Қалай түсінуге болады? И оларға мен барғам, баруым барғам, ертіңдан барғанда былай дейді. Мен прописте дескен жерім бірі, мен өзім ажасқан адамым ғой. Сен сені адам төрінші жыл. Ажасқан адамын. Ол ана прописте тұрған жерінде адамдардың бәрін таныды да мені қосып жіберді. Қалай болады, мені қосып жіберді сені ең ішіне. Байланыс үзіліп кетті. Сұрақ түсінікті ме? Кішкене түсінгенде болдым, жаңаға атаулы әлеуметтік көмекке тапсырған болу керек. Жаңаға ұзақ күттім дейді. Тұрақты тіркеу болмаған, уақытша да тіркеу болмаған. Енді ол өзінің аты айтылып тұр, атаулы әлеуметтік көмек. Демек ол отбасыға бекітіледі. Жаңа қасында тіркеуде болған азаматтар болады. Енді бірге тұрғандықтан, бұл жерде жаңағы жақын туысқандарымен бірге тұрса, ол өзінің ережесі бар, жақын туысқандарымен тұратын болса, онда олардың табысы бірге есептеледі. Ал егер жай таныстары немесе бөтен азаматтар болатын болса, тіркеуде міндетті түрде ол туралы айту керек жаңағы аудандық. Қазір мен шыққаннан кейін қосымша ол кісімен хабарласайын, бірақ жалпылама түсіндіріп өтіп рұқсат етіңіздер. Ол кісі айту керек, мен бұл кісілер жаңағыдай квартирада тұрамын, немесе там біреудің үйінде пропискадамын. Бірақ жаңағы бізде көші-қон заңы бар. Көші-қон заңы бойынша азаматтар тұрған жерінде тіркеуде тұру керек. Уақытша тұратын болса, уақытша тіркеуге тұру керек, тұрақты тұратын болса, тұрақты тіркеу. Жаңа пәтер жалдап тұратын азаматтар болады, оларда уақытша тіркеуге тұру керек, сол тұратын жеріне. Оның бәрі заңда жазылған, қалай екен, енді ұзақ күткен болса, нақты білейік, қай ауданнан екен, жаңа байланыс өкінішке орай үзіліп кетті, қай ауданнан, қандай мекен жайда екен. Қазір хабарымыз аяқталғаннан кейін, біз сізге бұл кісінің нөмірін, мекен жайын бәрін жазып береміз. Рахмет. Ертең бұл мәселені енді сізге жүгіне алады ғой, жалпы е, көмекке. У нас есть еще один телефонный звонок, до нас дозвонился телезритель. Здравствуйте. Здравствуйте, задавайте свой вопрос. Здравствуйте. Я являюсь матерью-одиночкой 2016 года. Я только вот один год получала вот помощь от государства. До сегодняшнего дня я не получала, вот как вот этот АСП вышел. Почему вот именно на АСП смотрит, кто, сколько человек живет в доме, количество людей и доходов. У меня вот недавно папа скончался, да, вот 7 месяцев недавно было. А почему мамин пенсионный смотрит, брата, вот сколько он получает? Почему это относится? Почему я от государства никакой помощи не получаю? Спасибо за вопрос. Почему вы доход именно смотрите? К чему этот доход относится? Потому спасибо. Что я спасибо вот за вопрос. Спасибо. Түсінікті е, сұрақ? Е, сұрақ түсінікті. Енді жаңа, я вот ранее говорил, что есть требования. Согласно правилам выдачи адресной социальной помощи, там есть близкие родственники, это брат, мама, дети и так далее. По ним доходы учитываются. Потому что, как сказать, енді близкие родственники, если вместе проживают, то, соответственно, совокупный доход. Совокупный доход. Есть, если
не общаются, либо там бывают там, да, индивидуально, то этот вопрос тоже рассматривается. В принципе, нужно просто справку принести, либо другие подтверждающие документы и получить помощь. То есть достаточно обратиться в центр занятости? Да, надо обратиться. Ну, если есть какие-то проблемы, я, в принципе, мы вот озвучу, у нас есть дом социальных услуг, находится на Достах 85. Я там лично принимаю. У нас сейчас ограничений нету по входу. Лично у меня кабинет всегда открыт. И такие вопросы, в принципе, они индивидуально. Если семья нуждается, то, конечно, участковая комиссия должна принять решение и дать, назначить адрес. Если участковая комиссия, там есть энное количество людей, которые и общественники, и государственные сотрудники, если они посчитают то, что нет, этой семье не положена адресная социальная помощь, то в этом случае, да, конечно, это уже надо смотреть, потому что это несколько людей смотрят и принимают такое решение. Жақсы. Данияр Әлкебайұлы, енді мынау көп балалы аналарды қолдауға арналған бақытты отбасы іскер ана жобаларына қатысушыларға өз кәсібін бастау үшін жалпы қанша грант бөлінеді? Ол кісілер өз кәсібін дөңгелетіп алып кетіп жатыр ма? Осы жөнінен. Иә, бізде қазір осы іскер ана бағдарламасы жаңа бақытты отбасы орталықтарында жұмыс жасап атқан өздеріңіз білесіздер, ол осы 2019 жылдан басталды. Әр ауданда бақытты отбасы орталықтары бар. Қазіргі таңда 403 адам бізде тұрақты осы бақыт іскер ана бағдарламасы аясында 403 адам тұрақты жұмыс орындарымен қамтылды. Және бізде қазір осы биылғы таңда жаңағы 1000 грант бөлінді, 1000 грант адам алды, оның ішінде жаңағы 122 осы аз қамтылған және көп балалы отбасылардан біздің азаматтарымыз алды. Енді дөңгелетіп алып кетіп жатқан мәселесін біз енді гранттарды осы ең көбі осы шілде айынан басталды, тамыз айында берді, қыркүйек айында берді. Оны жылына бір жылдың төңірегінде мониторинг жасаймыз. Олардың қандай да бір қиыншылықтарын біз бар, жаңағы аудан әкімшіліктері бар, кәсіпкерлік басқармасы бар, бірігіп біз осы жаңағы орысша айтады барьер дейді ғой, сол барьерлерді бұзуға біз бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Қандай да қиындықтары болса, бізге айталады, жүгіне алады, біз көмектесуге әрдайым дайынбыз. Бірақ осы жаңағы алып кеткен гранттарын 90 сайын мониторинг жасаймыз. Басталды ма, басталмады ма, қандай қиыншылықтары болса, ол мәселе бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. До конца эфира осталось буквально полтора минуты, и все же я не могу не спросить о работе центров долголетия. Скажите, пожалуйста, как у них сейчас выстраивается работа, да? И как вы их, оцениваете? Да, есть центры активного долголетия. Они вот ну, у нас зачастую вот лица после того, как выходят на пенсию, они остаются зачастую без внимания. То есть дети уходят на работу, внуки уходят на учебу, и целыми днями они остаются сами с собой. Поэтому вот в 2018 году принято решение о том, чтобы создать такие центры. Он был первый, это в Алмалинском районе открылось. Далее вот, при поддержке акима города мы открыли во всех районах города. Сейчас они функционируют. Они как, функционируют как в формате клуба по интересам. То есть люди могут прийти, выехать. Мы вот организовывали выезды, туристические походы на Шымбулақ, Медеу, то есть скандинавская ходьба, в парках проводится йога-терапия, уникальные есть методики, которые для пожилых людей. С ними работают врачи-геронтологи, есть
подготовка вот по информационным технологиям, это тот же компьютер, либо смартфоны, да, некоторые даже вот, ну, есть такие люди, которые не могут пользоваться интернетом, мы им помогаем всячески. Ну, работа в этом заключается. Можно работа... ли сказать, что перечень услуг, которые вы предоставляете людям пожилого возраста, он ширится и развивается? Ну, он, как сказать, он не ограничен. Там есть клубы по шахматам, есть клубы там, скандинавской ходьбы, я еще раз повторю, либо там спортивной йоги и так далее. Он, работа в этом спрос продолжается. Есть. Спрос есть. Даже то, что интересно, вот в прошлом году во время пандемии мы вынуждены были закрыть. То есть в онлайн-формате некоторые услуги, даже люди жаловались, то, что требовали открыть, там, пытались попасть на прием к руководству города и требовали прям открыть центры активного долголетия, чтобы они работали. Данира Элкебайлы, біздің эфирімізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, хабарымызға қатысқаныңыз үшін сізге алғыс білдіреміз. Істеріңізге тек сәттілік тілейміз. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің эфир аяқталды. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы басшысының орынбасары Данияр Әлкебайұлы болатын. Ал біз сіздермен хабарымыздың келесі сандарына дейін қоштасамыз. Амандықта болайық. Всего доброго, до встречи.